Ұлы ақын, ұстаз, ағартушы, қазақ әдеби тілінің негізін қалаушы, философ, сазгер, аудармашы Абай Құнанбайұлы. Ашқарын жұбанама майлас жемей. Ашқарын жұбанама майлас жемей, тоқ тұралмас дәмдіден дәмді іздемей, бір тойған шалабайлық деген қазақ, ет көрінсе қайтеді күйсей бермей, еңбек жоқ, қарекет жоқ қазақ кедей, тамағанды қайтеді тентіремей, ет пен қымыз сықылды ас жоқ дейді, ол немене жоқтықтың әсер емей. Ет, қымыз, тамақ болса әр кімге арзан, тәтті дәмді іздерен онан дарман, өз пұлыңмен халің жоқ күнде тояр, құлды ғұрып асайсың асы бардан. Өз үйіңнен тоярға қолын қысқа, ас берер ауыл іздеп жүрсің босқа, бір жілікпен бір аяқ қымыз берген, дереу сені жұмсайды бір жұмысқа. Жалға жүр жат жерге кет, мал тауып кел, малың болса сыйламай тұралмас ел, қаруыңның барында қайрат қылмай, қаңғып өткен өмірдің бәрі де жел, тәуекелсіз, талапсыз мал табылмас, еңбек қылмас еріншек адам болмас, есек артын жусаңда мал тауып кел, қолға жұқпас еш адам кеміте алмас. Қулық, сұмдық, ұрлықпен мал жиылмас, сұм нәпсің үйір болса тез тыйылмас, зиян шекпей қалмайсың ондай істен, мал кетер, мазан кетер, ар бұйырмас, асаған ұрттағанға ез жұбанар, сенімді дәулет емес сен қуанар, еңбек қылмай тапқан мал дәулет болмас, қардың суы сықылды тез суалар. Мінер атын киімін ұбық шамғыл, сымбат танып сымпиып тамақ аңдып, бұраңдап жылы жүзін асқа сатқан, антұрғанға қосылмай кетсін қаңғып, күлдіргіштеу күлкішіл қалжыңға ұста, кезеген ит тымақ көп біздің тұста, өз үйінен жиреніп қашып жүрген, антұрғанға қосылма қапылысты. Достар, арнамызға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып, өлеңді соңына дейін тыңдап, әдеби арнамыздың дамуына үлес қоса отыруларыңызды сұраймыз. Баршаңызға Алла разы болсын, келесі кездескенше сау болыңыздар!